Ал бәріне сәлем, достар! Қалайсыңдар? Сендермен бірге мен, Данчубай. Және, достар, менің жаңа видеома қош келдіңдер. Бүгін мен подписчиктердің аккаунттарын, достар, иә, мына үш подписчиктің аккаунтын обзор жасайтын боламыз және де қанша бағаға лайықты және де қандай заттары бар, соны көретін боламыз. Короче, кеттік, достар. Мен қазір бірінші аккаунтым, міне, Рунинбай деген, короче, менің подписчигімнің аккаунты, жалпы маған берген болатын кеше. И енді бұл аккаунт, енді шынымды айтсам, бұл ең арзан бағадағы аккаунт. Енді қазір бұл, шынымды айтсам, өзі Руниннің айтуы бойынша, бұл аккаунт, достар, иә, вообще донат етілмеген, иә, шынымен. Мына жерде 55-ші уровень және де осындай платинасы бар. Мына жақта Боридинтен осындай алмазға жеткен және мынандай медальдардың тек қана осының ең соңғысын алыпты, бүгінгі осындай пропуск алыпты, ал қалғандарын алмаған. Жетістіктері осындай, достар, 55-ші уровеньге жеткен. Так, короче, енді главный склад. Так, складын көрсек, достар, складында, әрине, бұл жерде Макларен бар екен, главный Макларен. Менде бірақ Макларен жоқ, достар. Так, енді өзінің қолданатын сеті осы. Сеті әдемі, өте керемет. Джинсы, осында несі, аяқ киімі, үсті, бәрі керемет. Мынаған да маскасы да керемет. Так, енді мына жерде осындай киім, король бокса, сосын мынандай Леонид бар. Опа-на, көрдіңіздер ма не шыққанын? Осындай несі бар екен, партикл бар екен жолбарыстың. Қараңдар, не деген сет, достар! Сет жасауға керемет. Мына жақта ақ шапан бар екен қазақтың. Сосын, так, главный мынандай киім бар екен. Бұл не мынау? Опа, полный наборы бар екен. Бұл не мынау, алмаздың джекпоттікі ма или не екен, достар? Комментте жазып жіберіңдерші, достар. Так, мына жақта Веном ба, Слава Мерлоу бар. Мына жақта набордың киімдері бар екен, осындай олдский. Мынау не емес па, иә, мына үсті мен асты өте керемет екен. СНС ойнауға, иә, арналған киімдер бар екен, достар, иә. Так, киімдері осындай. Мына жақта 130-дай киімі бар екен, осындай, көрдіңіздер. Енді коллекциясын көрсек, коллекциясында осындай Сайонара Бой бар екен, главный сумкасы екен. Мына жақта осындай сумка бар. Опа, мынандай сумка бірінші рет көріп тұрмын. А, бірінші рет дегенде, екінші рет көрдім ба, білмеймін. Мынау ерекше сумка екен. Так, мына жақта осындай, осындай бумажный домның сумкасы бар екен. Макларен, Сайонара Бой, Веном, осындай қоян, олдский не бар екен, сумка бар екен. Так, короче, енді келесі мына жақта лутбокс. Опа, қоян лутбокс бар екен. Осыны қолданады, осындай лутбокстар, осындай, осындай. Так, парашюттен, так, 21 штук. Мына жақта жоқ. Мына жақта бумажный домның несі, доскасы, мына ақша шашылатын, өте керемет. Мына жақта осындай доскасы бар екен, осындай ерекше доскалары керемет. О, мына доска, мә, айта алмадым, жестко екен. Так, эмоциясында, достар, так, Рунин қандай эмоция қолданады екен? Мынандай эмоция қолданады, «Качаем танцпола» деген эмоция екен. Мына жақта хлоп, хлоп, хлоп. Так, мына жақта сальто. Мына жақта не мынау? Хоппа, не емес па, мына жасыл бақа билейтін не емес па, би емес па, иә? Мына жақта опа, «Повторяй за мной» деген эмоция. Мына жақта мынандай, опа, гитара, гитара тартып жатқан аяғынан. Так, мына жақта «Волна огня» дейді. О, о, керемет! Мынаны қараңдар, не деген эмоция, достар! Мына келесі эмоция. Опа, ей, ей, е, қатты кетіп бара жатыр мынау эмоция. Е, ма, дерзкий эмоция, достар, керемет. Мына жақта Ламборгинидің осындай спорткар, Джастин Бибердің, сосын осындай мотоцикл бар екен. Монстр Трактың осындай сап сары скині бар. Мына жерде джиптің осындай көк, Тайфун деген скині бар екен. Пикапта жоқ, мынада жоқ. И тук-туктан осындай скин бар екен. Так, профильде так, ондай қатты жоқ екен. Мына жақта музыкалардың барлығы бар. Так, прочийден осындай. Так, прочий сізге маңызды емес. Так, енді главный оружиесін көрейік, достар, иә. Оружиесінде, достар, қараңдар, мына жақта Катаклизм, МК-дан, мына жақта сосын екінші скині бар екен. Так, АК 47-ден осындай скин қолданады. Бұл Хэллоуиннің несі, тыквенный АК 47. Мына жерде М 4-тен осындай скин бар екен, бесплатный берілген скиндар. Мына жерде Грозадан жоқ, Фамаса бар, Хм 8-де жоқ, Ан 94-тен точность біреу. Мынау не емес па, Альвара ма, білмеймін, Альвара деймін деп ойлаймын. Плазмадан осындай скин бар екен, күші жоқ. Ауктан осындай дальность екеу. Так, парафалдан осыны скин, бірақ бұл 23 сағатқа, зимодруктан бұл да уақытша. Ал бұл, достар, атрибут навсегда екен, точность екеу, дальность біреу, өте керемет. Так, СКС-тен осындай скин и А 80-нің осындай скин бар екен. Так, мына жерде М 60-тан навсегда екі точность, ПП-дан UMP, скорость біреу, дальность біреу екен. Так, мына жақта не мынау? Аты кім? Широ деген персонаждың суреті бар екен. Так, М5-тан осындай скин, ВСС-тен, так, осындай, P90, сосын М40-тан жоқ екен. Ема, мынада Томпсоннан. Ема, Томпсоннан осындай эмот несі бар екен, достар, қараңдар, мынандай скині бар екен. Изгой деген, точность екеу, бір урон. Осы мен Томпсонға мен ше таң қалам бар ғой, өте мощный атысатын қару, сол қолданатын адамға жақсы нәрсе. Так, Мак оннан, о, мынаны қараңдар, не деген скин, достар, қараңдар, дерзкий скин ба? Е, мына жақта дальность екеу, точность біреу, иә, Бизоннан. Ема, Бизоннан да осындай не бар екен, достар, қараңдаршы. Е, не бар екен, скин бар екен, базар жоқ, е, Рунин. Так, мына жақта дробашын осындай, спас, Мак 7, о, Мак 7, бірақ навсегда емес, достар. Навсегда болса, өте керемет болады еді. Корректтан, так, мына жақтан песиктерден осындай скиндер бар. Так, ближний бойдан, кулактан бар ма екен? Кулактан жоқ, гранатадан осындай скин, нелер бар екен, скиндар бар екен. Стенкадан хоп, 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 бірақ мынаусы өзі қолданады екен. Основной гранатадан хопа, пах. Мынау не мынау? Так, керемет. Так, енді бағана ближний бойдан сковородканы осындай скин, парангтан, о, дерзко мынау, битадан, катанадан бар екен, мынандай косадан надеть салайын. Ножендан осындай скин бар екен, жасыл. Бұл не? Клинок безмятежного воина дейді. Тілім келмейді, достар, ренжімеңдерші. Так, енді барлығын көрдік. Скиндары, осындай скиндар бар екен Рунинде, көріп тұрсыздар. Қараңдар, жартысы міне навсегда еместері, міне навсегда еместері бар екен. Короче, осындай скиндар, достар. Бұл аккаунтты қанша бағаға бағалайсыздар? Мен бағаны айтпаймын, сіздер тек комментарий жазыңыздар, қанша баға бағаланады. Давайте, жазып кетіңіз. Ал біз екінші аккаунтты көретін боламыз. Кеттік. Так, келесі кезекте екінші аккаунт, менің екінші подписчигім Айлин деген подписчигімнің аккаунты. Бұл жерде, достар, енді жаңағы бірінші аккаунттан гөрі мына екінші аккаунт енді жалпы донат етілген. Енді қанша донат еттің деп сұрадым, бірақ та ол ойнап айтты ма или шын айтты ма, білмеймін, бірақ 100 мыңнан көп донат еттім деген болатын. Ал біз соны көретін боламыз. Так, енді бастаймыз. Так, мына жерде 68-ші сегізінші уровень, иә, нормально. Так, енді мына жерде знак мастерден, кәдімгі ранг отрядтан жеті рет жеткен қатарынан мастерге. Қазір неде екен? Алмаз 3-те екен. Және де КБ рейтингтен, кәдімгі рейтингтен алмаз 2 және де қатарынан 6 рет жеткен екен мастерден. Және де қараңдар, мына жақта медальдары. Бұл жерде көп алмаған, тек екеу алған екен, иә. Главный екеу ғана тұр мына жерде, қалғандары алмаған, бірақ та жалпы жақсы жинаған екен, достар. Так, енді нормально, мына жақта жақсы ойнайтын сияқты, өйткені мына несін көрдіңдер ма, киімін көрдіңдер ма мына істейтін? Бұл жалпы СНС-тің адамы, достар, иә. Так, енді складқа кірсек, мына жақта 471 киімі бар екен, достар. Ал енді көрейік. Мына жақта Макларен, главный Макларен и потом жнец. Ема, жнец бәрінде бар, достар, шынымды айтсам, менде де бар, бәрінде де бар. Бұрын кейбіреуінде жоқ тұғын. Ол бұрын 2019, 2020-да андай жнец деген аз көрінетін. Так, енді мына жақта осындай набор, осындай не бар екен, кальмарчик. Мына жақта жнецтің ағы бар екен. Мына жақта розовый піл, қанаты бар піл десек те болады. Ктулху дейді. Ема, Ктулху деген жаман нәрсе ғой. Так, мына жақта не ғой мынау, достар? Бұрын пантера дейтін едік қой, иә. А, человек паук па, бандит екен, иә. Так, мына жерде Сайонара бой бар екен, достар. Ема, жестко мынау. Осындай набор болса деп ойлаймын бар ғой ше. Мынау керемет, иә, достар, қараңдаршы. Тағы да шықса, мен осыны міндетті түрде алатын боламын. Так, енді главный сеттерден, достар, главный сеттерден. Так, мына жақта мынандай пропусктың несі бар екен, наборы бар. Так, астыға түсейік. Мына жақта күлгін түсті осындай не бар екен, вспышка бар екен наборы. Нормально. Мына жақта осындай солдат бар екен, көк солдат. Бұның менде қызылы бар, ал бұда көгі бар екен. Так, келесінде мынандай инкубатордың киімдері. Так, мына жақта бұның бас киімі өте ерекше. Мысалы, қараңдар, бас киімін қараңдаршы, дерзкий, иә, бас киімі. Так, келесі, достар, қараңдар, келесінде қазір мен жаймен деп асты қарай түсеміз. Опа, мынандай не бар екен, алмаздың джекпоттағы ма бұрынғы? Иә, походу, алмаздың джекпот немесе недегі емес па, иә, инкубаторда, мен есімде жоқ, достар. Мына жақта осының клоунның алмаздың джекпоттағысы бар екен. Так, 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 мына өздеріңіз көргендеріңізде осындай. Ема, не мынау? О-хо-хо, мына қараңдар, колпашок күшті екен, достар. И қалпағы бар мына жерде, екі қалпағы. И мынандай осындай набор, киімі күшті екен. И шалбар деген жестко екен, иә. Так, мынандай набор бар екен. Мына полный емес, қате, иә, полный емес. Мына жақта, так, так, астына түсейік. Қандай тағы да? О, мынандай набор бар екен, иә, полный набор. Бұрын, так, Адайс қолданатын бұрынғы осы наборды. Так, енді, так, астына түсеміз, астына түсеміз. Қандай наборлар бар? Мына жақта осындай набор бар екен. Бұл пропуск емес па, иә, достар? Меніңше, пропуск сияқты бұл набор. Так, астына қарай түсейік. Астына қарай қандай? О, мынандай, мына киімді білесіздер ма? Жесткий, иә. Бұрын осыны қолданып мен осы ең алғаш рет мастерге жеткен болатынмын осы не, осы киіммен. Осы басында мастердің қалпағы бар тұғын. Так, енді астына қарай түсейік. Криштиану Роналдоның несі бар екен, Кронустың футболкасы бар. Жаңағы, мына жаңағы, опа, куртканың осындай түсті несі бар екен, наборы бар екен, киімі. Так, астына қарай түсе беремін. Мына жақта, о, ема, мына жерде футбольный футболкалар өте көп екен. Мына жақта Колумбия, мынау білмеймін, мынау қандай елдікі, мынау қандай елдікін білмеймін. Так, мына жерде Германия, мына тоже Германиянікі деп ойлаймын. Мына жерде Бразилия, Франция, сондай наборлар бар екен. Так, енді коллекциясына келсек, коллекциясында 117 сумкасы бар екен. Бұл жерде көзге түсіп тұрған осындай сумка. Және де, мәссаған, қараңдаршы, не деген мына жаман сумка, достар. Бұндай сумканы қолданбаңдар, өте андай жаман мұсылмандарға. Қараңдаршы, мынандай жаман, не, достар. Маған енді ұнайтындары мынау ұнайды маған. И мынау нормально. О, мынандай сумка бар екен. Ема, иттің сумкасы бар екен, қараңдаршы. Сумканың не артына осындай итті салып қойған екен. Дерзкий сумка екен, достар. И осындай маймылдыңкі бар екен, достар. Осындай жаңа, так, барлық осындай адамдарда осындай қызыл дракон бар, розовый, осы қанат сумкасы бар екен. Криштиану Роналдоның, Кроностың екі сумкасы бар мына жерде. Мынандай сумка бар. Опа, тағы да, о, дерзкий сумка екен мына кімде? Айлинде. Қарап тұрсаңыздар, міне, көптеген сумкалар бар. Мына жақта осындай сумка. Жалпы сумкалар өте көп. 117 деген жалпы сумка деген көп. Менің өзімде бір 30 шақты сумка бар. Енді мына жақта лутбокстардан қараш үй бар ма, не, киіз үй бар екен, прикиньте. Мәссаған, базар жоқ. Мына жерде парашют, мына жақта скаджеттің осындай жылқысы бар екен. Және де осындай сковородка несі бар екен, доскасы бар екен. Так, келесі эмоциясы, главный эмоция қолданатын мына жерде, мына жерде бояқ, мына жақта осындай шашлык пісетін. Опа, мына жерде екіншісі жүрек, типа сөз салу, мына жерде күлу, мына жерде опасная игра деген эмоция, мына жақта пиратский флаг, мына дерзкий эмоция бар ғой мына жерде. Так, мына жерде, опа, ана пингвинмен билейтін эмоция бар екен, дерзкий, иә, достар. Қараңдаршы, мына жерде не мынау? Ха, қызық екен, иә. Қараңдаршы, көтенімен құлап қалған. Так, мына жерде байкер дейді. О, керемет, керемет. Мына жерде тағы да осындай несі бар екен, эмоциясы. Так, транспорттан келсек, мына жерде Макларен, мынандай Ламборгини. Так, осындай түсі бар екен. Маклареннің екінші несі бар. Мен осы Ламборгини қызған бар ғой. Так, мына жерде байктардан осындай бай, мынандай монстр трактордан алты, жетеу екен, достар. Скиндардан мына жақта сегіз скин бар екен, міне, көріп тұрғандарыңыздай. Пикаптан бесеу, мынандайдан білмеймін, мынаның аты қандай екенін білмеймін. Короче, бұның аты, иә, мақұл, түсінікті. Мына жерден тук-туктан екі скин. Так, профилден профиль керек емес, музыка керек емес, көрсеткім келмейді ондайларды бар ғой. Короче, осында не көрсететін бар екен. Чертеж бар екен, мындай чертеждар бар, сосын анадай екі камин бар екен. Так, келесі енді оружие, достар, оружиені көрсетіп кетейік. Бұл жерде енді ема көріп тұрғандарыңыздай мынандай МК бар екен, қараңдаршы. Жестко ма? Жестко, иә. Мына жерде АК 47-ден төртінші уровень несі бар екен. Скині бар екен АК 47-ден, М14, Скардан осындай, акула, Грозадан, так, Фамастан, о, Фамастан екі скин бар екен мынандайдан, қараңдаршы, Черная вдовадан екеуі бар екен, иә. Енді ХМ 8-ден осындай қолданады, Ан 94, плазма, АУК, парафал, зимо, зим, зимородок, зимородок, иә. Тілім шатасып кетті ғой, бар, винтовкадан осындай скиндар, пулеметтен осындай скиндар, ПП-дан, так, ПП-дан көрейік, М40-тан екеу, опа, флештер бар екен, екі флеш, мына қызыл және де көк. Осындай тағы да осындай нелер бар екен, М40-тан, мына ВСС, М5-тан, так, М5-тан скин қолданбайды екен, иә. Так, UMP-ден осындай скиндар, так, P90, так, Томпсон, Вектор, Мак 10, так, дробовиктен, так, дробовиктен осындай скин, Спастан, Спас 12-ден осы ненің аты не еді? Юния Буря дейді. Мына Моко емес па, иә? Моко ұқсайды екен. Мына жерде, о, попугай бар екен Винчестерден, Мак 7. Так, снайперлерден. О, не деген снайпердің скин, достар, қараңдаршы. Монарх деген скині бар екен, корректон. Так, М 82 Б. Сосын, так, пистолеттерден осындай скиндар. Ближайший бойдан, так, мына жақта сковородка осындай скин. Так, паранг, бита, катана, коса, так, енді кулак, кулактан скин жоқ екен, гранатадан. Так, о, неше сценка мына жерде, достар, қараңдаршы. 18 сценка. Мына жерде мынандай сценкалар бар екен. Так, мынау дерзкий сценка, мынау ол ема 2019-дан бері келе жатқан сценка мынау. Мынада 2018 ба? 2019-дан келе жатыр, бұл да тоже. Сосын осындай. Так, тағы да ерекше сценка бар ма ана жерде? Мынау таза ерекше сценка, бұрыннан келе жатқан. Бомбадан 40 штук бар екен, қараңыздар. Дерзкий ма? Пау. Пау. Так, другойдан мына жерде М79 навсегда. Немес па мынау? Граник емес па, иә? Граниктен осындай скин бар екен, урон екеу, магазин біреу. Сосын миниганнан осындай. Бұл жерде не жоқ екен, күші жоқ екен. Так, короче, Айлиннің аккаунтын көрдік. Жалпы бұл Айлиннің аккаунтын қаншаға бағалайсыз? Давайте, мен өзім 100 мыңнан асады деп ойлаймын. Шынымен айтайын, 100 мыңнан асады деп ойлаймын, немесе 100 мыңға бір примерно 80-90-ға түсірсем де болады. Сіздер андай келмейді ол бағада десеңіздер, 80-90-ға келеді. Ал бірақ мен 100 деп ойлаймын, достар. Ал сіздер қалай ойлайсыз? Давайте комментте жазыңыздар. Ал мен келесі, достар, аккаунтты көрсететін боламын. Ол соңғы аккаунт, достар. Давайте кеттік. И потом, достар, үшінші аккаунт, иә, бұл аккаунтта тоже iPhone гильдиясының игрогы. Короче, бұл аккаунтта тоже донатер. Короче, білмеймін енді, қанша бағаға лайықты осы аккаунт, қазір бірге көретін боламыз, достар. Так, короче, мына жерде өзінің профилі. Так, Фара деген есімді бала. Короче, міне 63, 63 уровень, өте керемет, нормальный. Және осындай мына ранг отрядтан алмас үш екен, мына жақта КБ рейтингте екі. Я, короче, бұл ондай қатты ойнамайтын сияқты бұл бала. Киімнен қарасаңыздар, өте топ, талғамы жақсы. Және де СНС игрогы сияқты, қараңдар, достар, күн мынаны қараңдар. Сымайша, иә, қараңдар. Пұты да, үсті де өте керемет, шашы да, шлепкасы да керемет. Так, короче, мына жақта медальдары, бұл жақта бірақ қана пропуск алған, элитный пропусктан, и қалғандары жиналмаған. Шамалы-шамалы жиналған, достар. Так, бізде енді склад, иә, Фараның склады, достар, 313 киімі бар екен, ұлдың қызында. Так, мына жерде Макларен бар. И потом мынандай бумажный домның мынандай осындай несі бар екен, наборы бар екен. И потом, достар, мен не байқамай тұрмын? Әрине, достар, мен жнец байқамай тұрмын, достар. Жнец жоқ екен, достар, прикиньте. Фарада жоқ, достар, мен байқаған сондай. Так, короче, енді мына жақта өзінің киімі. Короче, киімдерін қазір жаман қылып тастайтын боламыз, сосын кейін өзі дұрыстап алар. Мына жақта, мына жерде цветі керемет, морской синий, инь-ян емес па, иә, достар? Керемет, қараңдар. И потом енді ең ерекше киімдері, о, мынандай киім бар екен, жесткий, иә. Қараңдар, партикл шығатын, қара, полный киімі бар екен. Ё-моё, қараңдаршы, че за набор, достар? Мына жанады екен барлығы, өте тамаша. Мына жақта не бар екен? Аршский синий бар екен, таза олд набор, короче, осындай. Так, келесі қандай киімде бар екен, қазір көріп шығайық. Так, мен осылай жылжып тастайын. Так, ерекше киімдер. Так, мына жақта полный набор, о, полный наборы бар екен. Мына жақта принцтің розовый цветі, мына жақта, міне, көріп тұрсыздар, өте тамаша, полный набор бар екен фарада. Так, келесі мына жақта осындай набор бар екен, бұл да полный набор. Мынандайдан, опа, шубадан да полный набор. Так, келесі қандай тағы да киім бар екен? А, футболка бар ма екен бұл фарада? Мен главный футболкасына қараймын мен. Так, қандай ерекше футболкалар бар екен? Так, так, астына түсеміз, астына түсеміз, астына түсеміз. О, мына жақта осындай футболка бар екен. Екіншісі, үшіншісі Франция, мына жақта төртіншісі Марокко деп ойлаймын. Мароккоға барайын деп отырмын, ағайын, дей ма? Так, мына жақта Уругвайдың киімі деп ойлаймын мына жақта. Так, бес футболка бар екен фарада. Және де осындай футболкалер. Короче, все, достар, иә, полный киімдерін көрдік. Енді коллекциясын көрсек, мына жақта 62 сунду, а, не бар екен, сумкасы бар екен. Мына жақта осындай сумка бар. Так, ерекше сумка қандай екен, қазір өздеріңіз былай көріп тұрса. О, мынау вампирдің сумкасы бар екен, иә. И потом мынандай сумка бар екен. Так, мынау и мынау One Punch Man сумкасы бар екен, қараңдар. Так, мынаны білмеймін, мына аты қандай екен. Так, келесі мына жақта бумажный домның сумкасы бар, қояндікі бар, Хеллоуиндікі бар, сфинкстікі бар, мынандай крылатый сияқты. Так, короче, міне, сумкалардың барын көрдік. One Punch Man-нің лутбоксын қолданады екен. Келесі мына жақта парашют қолданады, мынандай парашюттері бар, 48. И доскасына кәдімгі обычно, о, смерть деген доскасы қолданады екен. Ойыннан басталар кезде база жақ. Так, енді эмоциясы келсек, эмоциясы енді зор, қараңдаршы, ема, ерекше, иә, қараңдар, ема, особый знак деген, қараңдар, дерзкий, иә, эмоциясы. Екіншісі мынау шай ішетін, асықпай, мынау өте керемет. Мына жерде, о, я чемпион деген несі бар екен, эмоциясы бар. Мына жақта сальто айналатын бар, мына жақта гүл беретін бар, сөз салып. Мына жақтан, опа, Кунг-фу панданың несі бар екен, опа, хопа, опа, е, дерзкий, иә. Мына жақта кешірім сұрайтын ба или за что деген эмоция екен. Так, келесі бумажный домның эмоциясы. Так, керемет, иә, доллардың үстінде рахаттанып, мен баймын деп жатыр. Так, транспорттан келсек, мына жақта Джастин Бибердің несі бар екен, Ламборгини бар екен. Так, мынандай Ламборгини бар. Так, болды, иә. Мына жақта мотоциклден осындай партикл. О, мынау дерзкий екен, мынау, қараңдаршы, мынау не әдемі екен мынау мотоциклі. Так, енді мына жақта монстр трактан көріп тұрғандарыңыздай, алдында да көрсеттім, барлық аккаунттарда осындай монстр трактор болды. Так, мына жақта джиптардан екеу, үшеу, иә, төртеу екен. Мына жақта жоқ, бұда, мынада да жоқ. И мына тук-туктан біреу екен, иә, скині. Так, профиль керек емес, музыкадан осындай. Так, прочее, прочеде өздеріңіз көріп тұрғандай, тоғыз камені бар. Мына жақта артылып қалған чертеж, мына жақта титан ба, титанның нелері бар екен, чертеждары бар екен, сақтап қойған. Так, енді оружиесіне келсек. Так, оружиесіне келсек, катаклизм бар екен МК-дан. Так, АК-47-ден. О, ей, бұл не, навсегда емес па, не? Навсегда емес екен. Бірақ мына жақта осындай не бар екен, АК-47-нің единорога деген несі бар екен. Так, келесі, опа, золотой калаш бар. Біршама калаштар бар, бірақ мынау навсегда болмағаны өкінішті. М4-тен озан скин, скардан ондай қатты скиндер жоқ, бірақ скорс екеу екен, тамаша. Грозадан, опана, Грозадан өте керемет скин, достар, иә. Так, Фамастан осындай, ХМ8-ден, как обычно, мына жақта Ан-94-тің, о, екі урон бар екен. Плазмадан, ауктан, так, парафолда жоқ, Семидроктан бар, G36-да бар екен, навсегда, керемет. Так, винтовкаларын көрсек, СКС осындай, ястреб, АС-89, иә. Так, пулеметтерден мынау и корттан мынау навсегда. Так, UMP, ПП-лардан келсек, так, UMP-ден осындай скин, бәрі қолданады осы UMP. Так, М5 осындай скин бар. Винторез, VSS, М40-тан, так, екеу, үшеу, иә, үш скин бар екен. Так, P90-нан, о, дерзкий мынау, скорость екеу, дальность біреу. Мынау ранг шашаң деп тұр ғой мынау, фара деген. Так, Томпсоннан, мына Томпсон налет салайық. Так, короче, осындай Мак 8, а, Мак 10-нан осындай скин. Так, дробовиктан, опа, Винчестерден жоқ екен. Мына дробовиктен, так, дробаштан осындай скин. Мына жақта екінші. У, мына катаклизмі. Так, спассан. Мак 7-ден, е, мынау Мак 7 әдемі екен несі ше, скині. Осындай партикл шығады екен. Так, торнадо шақырып жатыр. Ей, мынау торнадо қоя тұр, ей. Так, мына жерде брон тесетін біреу, танис екеу, иә. Так, снайперден. Так, снайперден осындай скиндар керек емес. Мына жақта писектерден осындай скиндар бар екен. Так, ближний бой. Охо-хо, ближний бойдан осындай сковородка бар, қолданады екен. Мынандай сковородка бар екен, дерзкий. Мына 5 саны бар екен. Так, мына жақтан доска, мынандай доска бар, мынандай доскалар андай көйіп кеткен, иә, доска деп қоймай бе, сковородка деген. Так, парангтан осындай скиндар. Битадан, как бы обычно, мына жерде катанасы бар. Опа, ана катана төртеу ма не, фарада? Мынандай катанасын қолданады екен. Мынандай зимний катана и розовый катана. Әдемі, иә? Әдемі екен, иә, қыздар қолдануға. Так, мына жерде көк катана бар екен. Косадан жоқ, нождан жоқ. Өкінішті, мына жақта кулакта да жоқ. Граната, граната, граната. Гранатаның осындай. Опа. Па! Пляжный граната бар екен, дерзкий, иә. Мына тағы да, у, shit, мына жақта ананас. Па! Мына жақта фугу. Дерзкий, иә. Так, енді стенкадан кездік. Опа-на! Мынау не, достар, мынау дерзкий стенка сияқты, қараңдаршы. Партикл жанады екен. Так, келесі стенкасы, достар, мына жақта ерекше стенкасы бар екен. Так, екеу екен, ерекше стенкасы. Так, тағы да стенкалар, осындай стенкалар бар екен. Так, другой, другойдан М79-дан осындай урон екеу, магазин біреу. Так, короче, достар, Фараның аккаунтына қанша баға бересіздер, қанша бағаға лайықты, қанша, мысалы, сатып жатса, қанша неге сатуға болады, соны давайте, достар, комментарий жазыңыздар, давайте лайктарыңызды басыңыздар. Алдыңғыдай сіздерге үлкен рахмет, достар. Бұйырса, 500 мың подписчикке оп оңай жетуге тырысайық. Сіздерге қолдауларыңыз үшін тағы да рахметімді айтамын. Так, короче, осындай аккаунттар көрсеттім, подписчиктердің үш аккаунттарын. Давайте бағаларыңызды беріп кетіңіздер. Ал келесі видеоға дейін қоштаса тұратын боламын. Давайте, достар, сіздермен болған мен, Данчо. Ал аман болыңдар, пока.